Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы есептеуіш техникасын даму тарихы. Оқу мақсаты есептеу техникасын дамуының тарихы мен перспективасы жөнінде әңгімелеу. Бүгінгі сабағымызды бастамас бұрын мына сұрақтарға жауап іздейік. Есептеу құрылғылары қашан және қалай пайда болды? Непер таяқшалары дегеніміз не? 16-17 ғасырда есептеу құрылғылары қалай пайда болды? Жақсы. Енді жауабын тыңдайық. Ежелгі заманда адамдар есептеу үшін тастарды, сүйектерді саусақтарымен пайдаланды. Бұл заманда қарапайым есептеулер тастар, кесектер, тіпті сүйектердің көмегімен жүзеге асырылды. Непер таяқшалар дегеніміз бұл 10 таяқшадан тұратын қырлары 0-ден 9-ға дейін цифрлармен нөмірленген есептеуіш құралы. Бұл құралдағы таяқшалар орындарын өзгерте отырып, кез келген сандардың көбейтіндісін есептеуге болады. 16-17 ғасырда есептеу құрылғылары осы уақытта дәл есептеулер және белгілі бір есептерді автоматтандыру құрылғылары ойлап табыла бастады. Сондай-ақ Жаккардтың тоқыма станогы есептеуіш мәшинелерге дейін пайда болып, компьютер тарихында маңызды рөл атқарды. Балалар, бүгін біз сіздермен компьютердің ерте заманнан қазіргі заманға дейін қалай дамығанын білетін боламыз. Оқу барысында дәптерге кестені толтырыңыз. Мұнда сіз буын, кезең, элементтік базасы, электронды есептеуіш машинасын сипаттамасын көрсетіңіз. Компьютер тарихында неше кезең бар? Оларды буын деп атайды. Бұл буынның компьютерлері негізгі элементтері бірдей сипатталатын қолдану аймақтары ерекшеленеді. Бірінші буындағы электронды есептеуіш машинасы 20 ғасырдың 40 жылдары пайда болған. Осындай машиналардың салмағы бірнеше 10 мыңдаған тоннаны құрады. Олардың құрамына 10 мыңдаған электронды түтіктер, 100-деген релелер, мыңдаған резисторлар мен конденсаторлар енген. Мұндай машиналардың әр қайсысы үлкен бөлмеге ие болды. Бұл компьютерлер үлкен есептеулерді қажет ететін әртүрлі салалардағы тапсырмаларды шешуге арналған. Осындай машиналардың есептеу жылдамдығы секундына 20 мың операцияны құрады. Перфокарта, яғни кесілген карта, перфоленталар бұл кезеңдегі ақпарат тасымалдаушысы болды. Осы буынның элементтік базасы электронды шамдар болып табылды. Олар қатты қызып, жонуға бейім болды. Сол себепті жанып кеткен шамдарды іздеу мен ауыстыруға көп уақыт жұмсады. Бейнені тоқтатып, кестені толтырыңыз. Кесте толтыруда өз нұсқаңызды ұсынылған нұсқаңызбен салыстырып, қажеттілік туындаса, өзгерістер енгізіңіз. Электронды есептеуіш машинаның негізгі элементтік ретінде қолданыла бастаған транзисторларды, жартылай өткізгішті ойлап тапқаннан соң, компьютердің буыны ауысып отырды. Электронды шамдармен салыстырғанда транзисторларды қолдану есептеу техникасының көлемін азайтуға, сенімділік пен жұмыс жылдамдығын арттыруға, секундына миллионға дейін және
жылу беруді азайтуға мүмкіндік берді. Ақпарат тасымалдаушы ретінде магниттік таспаларды қолданды. Бейнені тоқтатып, кестені толтырыңыз. Кестені толтыруда өз нұсқаңызбен салыстырыңыз. Қажеттілік туындаса, өзгерістер енгізіңіз. Біраз уақыттан кейін интегралды сызбалар шығарыла бастады. Кейінірек кішкентай жартылай өткізгіш кристалдар тәрізді үлкен интегралды сызбалар пайда болды. Олардың құрамына жүздеген, тіпті мыңдаған транзисторлар енген. Интегралды сызбалардың үшінші буынның элементтік базасына айналды. Бұл буын үлкен сенімділікпен, нақтылық өлшемдерімен, құнын төмендетумен сипатталды. Сол себептен компьютерлерді кәсіпорындарда, ғылыми және оқу орындарында кейін қолдануға әкелді. Үлкен көлемді ақпаратты сақтайтын және магниттік таспа дискілеріне қарағанда әлде қайда жылдам магниттік дискілер пайда болды. Осы буындағы машиналар секундына бірнеше миллион операция орындады. Бейнені тоқтатып, кестені толтырыңыз. Қажеттілік туындаса, өзгерістер енгізіңіз. 20 ғасырдың 70 жылдарында IBM фирмасымен дербес компьютерлер микропроцессорларды ойлап тапқаннан соң, үшінші буыны мен төртінші буыны алмасты. Бұл буын өнімділігі секундына миллиард ұлғайтуымен сипатталды. Негізгі ақпарат тасымалдаушысы дискілер мен флеш жады болып табылды. Компьютерлерді көлемі мен құнының төмендеуі сонымен қатар сенімділігі мен арттыруы компьютерден үйден ғарышқа дейін адам өмірінің барлық салаларына жаппай қолданыла бастады. Қазіргі заманғы компьютерлер төртінші буынның компьютерлері болып есептеледі. Болашақ компьютерлер бесінші буынның компьютерлері. 1982 жылы Жапонияда бесінші буындағы компьютерлер дамыту бағдарламасына қабылданды. 1991 жылға қарай жасанды интеллект мәселелерін шешуге бағытталған түбегейлі жаңа компьютерлер пайда болды деп болжам жасаған. Олардың элементтің үлкен базасы интегралды сызбалар емес, ал соның негізінде құрастырылған жасан интеллект элементтері бар құрылғылар болып табылады. Бірақ бұл жоба жүзеге аспады. Бейнені тоқтатып, кестені толтырыңыз. Өзіңіздің жазған кестеңізбен, егер өзгерістер енгізу керек болса, енгіземіз. Енді сіздермен компьютер эволюциясы 4 кезеңінен өткенін білесіздер. Олар буындар деп аталады. Уақыт бойынша буындарға бөлу шартты түрде берілген. Себебі ескі буындағы компьютерлерге шығарыла бастағанда, жаңа буындағы компьютерлер қарқын ала бастады. Бірінші тапсырма. Компьютердің буындары мен элементтік базасы арасындағы сәйкестікті табыңыздар. Жақсы, тамаша. Ал енді дұрыс жауаптармен қарап, өз жауаптарыңызды салыстырыңыздар. Жақсы. Сабақта алған білімдеріңізді пайдалана отырып, даму буын ауысқан сайын компьютерлер қалай өзгеріп отыратынын айтыңыз.
тапсырма. Ем буындары туралы жетіспейтін ақпаратпен кестедегі бос ұяшықтарды толтырыңыз. Бейнені тоқтатып, дәптерге орындаңыз. Ал енді дұрыс жауаптарына қарап, өз жауаптарыңызбен салыстырыңыз. Болашақта компьютерлер қалай көретіндігіңізді елестетіп, суретін салыңыз. Келесі кездескенше сау саламатта болыңыз.